Бүгінде өзіңіз білесіз, еліміздегі түрік ұстаздардың жағдайы алаңдаушылық басым, өйткені өзіңіз білесіз, бүгінде Түркияда саясатта. Енді осы біздің елдегі түрік бауырларымыздың ұстаздарын кейін, осы тәуелсіздікпен бірге еліміздің білімінің дамуына еңбек сіңірген азаматтардың келешегі туралы, олардың алаңдаушылығы туралы өзіңіздің тура пікір білсек. Ол азаматтардан мен жиі қазір хат алып тұрамын. Деген түріктің төңірегінде жүрген адамдарды соған кінәлі деп санап, көп адамдарды жауапқа тартты, түрмеге отырғызды. Соның ішінде өлеңнің хоры салған мектептер, Қазақ-Түрік лицейлері бар біздегі. Соның ішіндегі мұғалімдердің барлығы соныкі деп маған Ердоған мырза екі үш рет айтты. Мен айттым, егер де бізде істеп жүрген адамдар қылмысы болатын болса, дерек алып келемін. Бізде олар қылмыскер емес, мен ешқандай оларға жаманшылық жасай алмаймын. Олардың кейбіреулері тіпті біз ана хакер Түркияға барсақ бізді отырғызып жібермеңіз деп сұрайды. Сондықтан біз осы нәрседен шығу үшін Қазақ-Түрік лицейлерінің барлығын білім министрлігіне бердік. Әдейі ол өзіміздің қор жасадық, бердік. Біраздың білім министрлігіне, біраздың өзіміздің жасаған қорда. Сондықтан Түркияның да Гүленнің де ешқандай қатынасы жоқ. Мұғалімдер жөнінде, түрік мұғалімдер. Түрік мұғалімдердің ішінде жаңағы кінәлі төңкеріске дегендерді дәлелдегеннің біразын біз қайтардық. Он бір адам білімші. Біразы сұранып өзі шетелге кетіп қалды. Енді қалғандардың кеше келгенде тағы да сұрады мен Ердоған мырза. Мен айттым, мына мына қалғандардың ешқандай қылмысы жоқ. Егер де бізге дәлелдесеңдер қылмысы бар деп, онда бірге отырып құқық қорғау органдары қарасын. Қылмысы жоқ адамдарды отырғызып, немесе сендерге байлап біз бере алмаймыз деп келістік. Меніңше, бұл мәселені жаптық деп санаймын.